Жаңа инновациялық технологияларды қолдана отырып, мұғалімдердің білімі мен дағдыларын жетілдіріп, тәжірибе алмасу мақсатында 19 сәуір күні. Ақсай қаласының нөмірі 7-ші жалпы орта білім беретін мектебінде облыстық қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің әдіскерлері мен мұғалімдеріне арналған білім сапасын арттырудан тұлға қажеттілігін дамыту семинары өтті. Оған әр ауданнан ұстаздар келіп, Бөрлі ауданының мұғалімдері ұйымдастырған шеберлік алаңдарына ашық сабақтарға қатысты. Әрбір сабақтарда қолданылған әдіс-тәсілдердің жаңа инновациялық технологиялардың тиімділігі жайында ойларымен бөлісіп, кәсіби шеберліктерін арттырды. Бөрлі аудандық білім бөлімінің ұйымдастыруыменен білім сапасын арттыруда тұлға қажеттілігін дамыту тақырыбында педагогтердің кәсіби өсуіменен біліктілігін көтеру мақсатында педагогикалық тәжірибелік идеяларменен насихаттау мақсатында облыстық қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімдері арасында семинар өткізіліп жатыр. Бұл семинарда жалпы негізінде шеберлік сыныптар, ашық сабақтар және әдеби бөлімдер қамтылды. Шеберлік сыныптарында оқушыларға құндылыққа негізделген білімді насихаттау мақсатында соны оқытуда қандай тәжірибелер және идеялар, әдіс-тәсілдер арқылы оқыту қажеттілігі жөнінде ой бөлісті. Ашық сабақтарда осы негізінде құндылықтар тақырыбына байланысты ой бөлісіп жатыр. Сонымен қатар әдеби бөлімінде де негізінде жалпы семинар көбінесе осы құндылыққа негізделген бағытта өтіп жатыр деп айтуымызға болады. Семинарымызға қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімдерінің жалпы облыстың барлық аудандарынан түгелдей екі мұғалімнен, әдіскерден және бір мұғалімнен барлығы қатысты деуімізге болады. Сондай-ақ аталмыш мектептің мұғалімдері Лариса Кузеева мен Үміт Алтаева өткізген «Дарынды ұл-қыз жарқыраған жұлдыз» тақырыбындағы оқушылармен жұмысты тамашалады. Бұл кезеңде мектеп оқушылары өздерінің жан-жақты білімділігін, шығармашылық қабілеттерін көрсетті. Прозы оқып, мысалдан көрініс көрсетіп, жоба қорғады. Яғни осы мектепте дарынды балалармен атқарылатын жүйелі жұмыс назарға ұсынылды. Семинар жоғары деңгейде өтіп жатыр. Келгеннен бастап мұғалімдерді әріптестеріміздің қарсылауы жалпы ерекше ауыры туғызуда. Одан бөлек өтіп жатқан шеберлік сынып сағаттары, өзіміздің пәнімізге қатысты тікелей ашық сабақтар біз үшін үлкен тәжірибе алмасу мектебі болып жатыр. Жалпы мұғалімдік қызметтің өзі біздерде үздіксіз ізденісті қажет етеді. Бүгінде осы семинарға келудегі мақсатым менің де тәжірибе алмасу болды. Бұл мақсатым орындалып жатқандай. Шараның қорытынды бөлімінде келген қонақтар Ақсай қаласының нөмірі 3-ші жалпы орта білім беретін мектебіне шақырылды. Онда жас мамандар ұйымдастырған «Болашақтан болашаққа» әдеби шарасы өткізілді. Қысқа ғана қойылымның ішіне әнде, өлеңде, мектеп өмірінен қысқаша көріністе сыйды. Көрермен балалық шаққа саяхат жасап, мектепке қайта оралғандай сезімде болды. Семинар өте тамаша деңгейде, жоғары деңгейде өтіп жатыр. Семинардан алып жатқан әдістемелік қоржынымыз өте мол. Осы қаладағы жалғыз қазақ мектебі болғанымен барша ұлттық құндылықтарды насихаттау есіктен кіргеннен бастап төрге дейінгі барлық сабақта орын алған. Әріптестеріміз шетінен дарынды, шетінен жаңашыл, жаңашыл педагогтар деп айталамын. Болашақта осы әріптестерімізге үлкен табыстар, толағай табыстар, жетістіктер тілеймін. Құндылықтарға негізделген білім беру жағдайында қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімдерінің кәсіби дамуына ықпал ету, оқушыларға қазақ тілі мен әдебиеті пәнін оқытуда сын тұрғысынан ойлау қабілеттерін ашатындай әдістерді қолдана отырып, жаңашыл сабақтар өткізу, қазақ тілі мен әдебиеті пәнін оқытуда оқушылардың шығармашылық дағдыларын қалыптастыру бағытында шеберлік сыныптары, ашық сабақтар ұйымдастырылып, өткен семинар жұмысы өте жақсы бағаланды. Анаргүл Көшербаева, Азамат Бабагужиев, Карашханақ, телеарнасы.